Қайырлы кеш қазақ елі, бүгін 30 наурыз 2026 жыл. Жуырда әлеуметтік желіде парламент мәжіліс депутаты Бақытқожа Есмұхамбетовтен сұрап жатыр тілші қыз. Жасыңыз нешеде десе 25 жастамын дейді. Қанша жылдан бері парламентте отырсың, шаруаң болмасын дейді. Осындай бізге заң шығарып беріп жатқан парламент қабырғасындағы депутаттардың сыйқы осындай әдепсіз мінез қалдырып бізге көріп отырмыз ғой. Олардың мінез құлқын көрсететін жер емес қой уже. Салиқалы тұрып, сауатты тілде жауап берсеңіз болмас па еді деген заңды сұрақ туындайды да. Өкінішке қарай Кеңес одағы ыдырап 1995 жылдары сол парламент мәжіліс депутаты болған халық көрнекті жазушы Шерхан Мұртаза, Жабайхан Абдилдин, сол кездегі Геральд Бергер деген жазушылар 1932 жылғы Шерхан Мұртаза менен 45 жас үлкен. Менің әкем 1937 жылғы Кеңес деген марқұм болып кетті. Әкемізден 5 жас үлкен аталарымыз ғой, біздің аталар болды. Одан кейін арадан 10 жыл өтті. 2005 жылдары парламент мәжіліс қабырғасына менен 35 жас үлкен Мұхтар Шаханов, Амангелді Айталы, Тоқтар Әубәкіров, Серік Әбдірахманов деген ағаларымыз депутат болып келді. 35 жас деп жүрдік, жарайды. Міне одан кейін 2015 жылы тағы енді ол кісілер, Мұхтар ағалар 42 жылса, енді 52 жылғылар келу керек қой, заң бойынша. Ақырын 2025 жыл келді. Міне депутаттардың бүгінгі таңда қарап отырсақ, 52 емес, 62 емес, 72 емес, 82 емес, 89 жылғы, 92 жылғы Дәулет Мұхаев дейді, Нартай Аралбайұлы, Мақсат Толықбай, менің өзімнен 12-15 жас кіші жігіттер парламент мәжілісінің депутаты болып отыр. Не күлеріңді, не жыларыңды білмейсің, өкінішке қарай. Бізді аттап өтіп кетті. Мына жас ерекшелігі, әрине жас ерекшелігіне байланысты дүниелер болғаны абзал. Табиғаттың заңдылығы үлкен кісілер дүниеден озат, оның орнын ұрпағы басады деген секілді. Бірақ өкінішке қарай бізде сол жас өлшемі қарап отырып қынжыласың, шіркін-ай. Неге осы жас балдарды 35-34-тің жасындағы жігіттерді мәжіліс депутаты қылып алып келді? Ана Геннадий Шиповский деген орыс ұлт өкілі, мына Қызылорда облысының Сексеуілден 89 жылғы жігіт, ол қайда 2017 жылы ол депутат болды, бүгінгі таңда сенатор болып отыр. Тек қазақ тілін еркін сөйлегеннен кейін барып, оны сол парламент мәжілісіне қойып қойды. Сенат болып отыр. Кейін Максим Рожин деген осы парламент мәжіліс депутаттарды қазақ тілі, ол кедейдің тілі деп отқан анау Самат Нұртаза деген жігітті 82-83 жылғы жігіт, бізден 5-6 жас кіші жігіт. Осылар міне отырғанда біздің еліміздің сыйқы осындай, өкінішке. Заң шығаратын жерде салиқалы, сауатты, халықтың мұңын мұңдап, жоғын жоқтайтын азаматтар отырса ғой, шіркін-ай дейді. Енді бет аузы жүн Павел Казанцов деген әлі отыр, түк істеген жоқ. Қазақша бір ауыз сөз білмейді. Ондайлар қаншама жерде отыр, бет алды. Жылауық Азат Перуашевтың өзі 2013 жылы келді, Әлихан Байменовтің орнына Ақ жол партиясын алып. Әлі отыр. Не тындырды Азат Перуашев? Тек жылағаннан басқа түк бітірген жоқ. Ақ жол партиясы өзінше Алашорданың тізгін ұстайды, Алашордалықтардың көтерген тақырыбын көтереміз деді. Іс жүзінде түк те көтерген жоқ. Сол баяғы жартас, сол жартас күйінде тұр. Оны көріп отырмыз ғой, кімнің кім екенін. Баяғыда Қадыр Мырза айтқан екен, көрдік, барының көрдік, іштік, жедік, тыштық, кімнің кім екенін білдік дегенекше, бәрін көріп біліп отыр. Халық ақымақ емес. Әлеуметтік желі дамыған. Қазір төрткүл дүние алақаныңда, телефонның ішінде. Мына депутаттардың иә, жоқ деген екі тақырыпта жаңа талқылап жатқан кезде заңда, басса иә деген кезде иә деп басылады дейді, жоқ деген кезде басса, оның бәрі иә деп келеді екен. Оны біздің депутаттан кететін әйел айтып отырды. Айдаспанға бірақ шығарды. Бүкіл парламент қабырғасына былықтардың барлығын, халықтың қамын ойлайтын нәрселерді айтылмайды, тек биліктің сызып берген шеңберінде ғана сөйлейсің, артық айтқызбайды деп айдаспаннан бірақ шығарғаны есімізден кетер емес. Сондықтан бұл қалтадағы парламент кім үшін, кімге керек? Ол биліктің өзінің тізгін ұстағандардың айт деген айтып, айтпа деген айтпайды. Әрине, барлығының ісін жоққа шығаруға болмас. Бақытжан Базарбек жақсы дүниелерді көтеріп жатыр. Саусақпен санарлы жігіттер. Жуырда міне Алматы қаласындағы елімізге мына 3 баланың өліміне алып келген өте ауыр жол апатын жарты әлемге жар салған парламент мәжіліс депутаты Мұрат Әбенов ағамыздың
еңбегін ұшан теңіз екен көріп отырмыз. Сол сияқты елінің қамын ойлайтын осындай шырылдап жүрген ағаларымыз жоқ емес, Құдайға шүкір бар, бірақ өте некен саяқ, жоқтың қасы десек болады. Сондықтан бұл парламентке ол жерге ұйықтау үшін бармайды ешкім. Сол жердегі халықтың жағына шығып, халық үшін шырылдап, шындықты шыңғыртып айтып, ақиқатты бүкпесіз айтатын адамдар сол жерде отырған абзал деп ойлаймын. Менің жеке ой пікірім, халық та сөйтіп ойлайды деп ойлаймын. Өйткені жайдан жай сонша ақшаны беріп қойып, бүкіл қызметтердің барлығын ол тізгін ұстағаннан кейін, сен сол жерде отырғаннан кейін халықтың жағына болу керексің ғой. Өкінішке қарай жекпе-жек шебері деп, спортсмен чемпион деп Ардақназаров анасын құттықтағанды көрдік парламент қабырғасынан. Сөйтіп сол Алматы облысынан сайланған өзі өткен жылы Шерзаттың дауы кезінде жұмған аузын ашқан жоқ. Енді анасын келіп туған күнімен құттықтағаны өрескел қателік болды деп ойлаймыз. Өйткені парламент қабырғасында отыру ол жерде жеке өзіңнің әкеңнің, шешеңнің туған күнін айтатын жер емес. Ол үлкен мінбе. Ол жерде тек қана халықтың атынан сен сайланғаны халық қалаулысы деген атың болғаннан кейін сол жерде қазақ халқының жағдайын, әлеуметтік деңгейін, қордаланған қоғамдағы мәселелерді, түйткілді кезек күттірмейтін күн тәртібінде тұрған мәселелерді талқылайтын жер деп ойлаймын. Әйтпесе ол жерге көрінген көк аттын апарып отырғызып қонжитатын жер емес. Бірақ өкінішке қарай өткен жылдары 2022 сайланған депутаттардың ант қабылдағанды көріп жағамыз ұстағанбыз. Ыңқ сөйлей алмай тұрғанын көріп, орысшасы орыстары орыс тілінде сөйлей алмайды, қазақ тілінде қазақтары сөйлей алмаған көріп, бүкіл жарты әлемге жар салып, ана жерде татамас деп әзіл қалжың аралас бүкіл жер жаһан оның артын ашып күлгенін біз ұмытқан жоқпыз. Сондықтан жүзден жүйрік мыңнан тұлпар ол парламент қабырғасында отыратындардың кәдімгідей тіліп сөйлейтін, халықтың мұңын мұңдап, жоғын жоқтап, жылдар бойы өзінің позициясынан айнымайтын, халық үшін шыр-пыр болып ара түсетін, заң шығарған кезде заңдық құжаттары бар, заңнан хабары бар, салиқалы, сауатты сөйлейтін, қазақ халқының тарихынан, әдебиет мәдениетінен, қазақ халқы деген кім, ештеңеден хабары жоқ адамды ол жерге отырғызуға қажет жоқ. Қазақ халқын танымайды. Сол жерде ана жақта өткен қазақтың Қорқыт баба Асанқайдан бері қарай сыпырса, қазақ халқының Керей Жәнібектен қалай құрылды, 36 ханның қалай таққа отырғаны, олардың қазақ елін қорғағандағы мақсат мүддесі, кешегі Бұқар жырау, Төле би Қазыбек Әйтекелердің өмірінен сыр шертіп, жалпы Әз Тәукенің 7 жарғысын білген абзал. Солардың емтихан алып барып, сол парламент қабырғасына тағайындау керек деп ойлаймын, жеке өзім пікірім. Ақтабан шұбырып алқакөл сұламаны ол жерде отқанның 99% мен 100% сенімдімін. Білмейді, ол не ол дейді. Сондықтан осы әртүрлі саясатқа біресе Америкаға барып жалпайып, жалынып, біресе Қытайға, біресе Ресейге барлығының барып көп векторлы саясат деген 2005 жылы Елімай деген кітап жазған қазақтың көрнекті жазушысы бар, Сопы Сматаев деген. Сол кісінің Дат газетіне шыққан бір шумағы бар еді. Батсам болды түн қойға, тұтанады мұң бойға, аласұрған алаштың зарын тыңдар күн қайда, әр елге бір дедектей, болдық нағыз желептей, тиіп шыққан мың байға деген өлеңін біз оқығанымыз бар, әлі ұмытқан жоқпыз. Сондықтан осылай қара қылды қақ жарып, отауызды орақ тілді бабалардың ізімен, ата бабам салып кеткен сара жолымен қазақтың мұңын мұңдау керек, жоғын жоқтау керек, қазаққа шыр-пыр болып ара түсу керек. Күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан қалып, алашордалықтар секілді, анау Алихан Бөкейхан бастаған Ахмет Байтұрсынов секілді, Міржақып Дулатовтай, сол кісілер бірде-бір медаль алмаған. Қазақ үшін қаншама түрмеге 4 рет мәрте отырып шыққан Ахмет Міржақыптар деген. Сондай жанпида энтузиаст, олардың мүмкіншілігі болды шетелге қашып кетуге. Бірақ қазағының қамын ойлап, ол қанша түрмеге түссе де, ол қазағым деп шырылдап өткен асыл азаматтар. Қайсы бірін айтасыз, 25 мың қазақтың ұлтшыл сол кездегі деңгейге біз әлі жете алмай жүр. Әлімхан Ермековтер деген 9 тілді еркін сөйлеген, жаза алған һәм сөйлей алған. Бүгінгілер мемлекеттік қазақ тілін еркін сөйлей алмайды. Сөз саптағанына қарап тұрып, не ыңқ-мыңқ, не қазақша екен сөйлей алмайды, не орысша еркін сөйлей алмайды. Осыларды біз парламент қабырғасына депутат қылып сайлап атқанымыз, не сасқанымыз. Ішінен таңдап алса болады ғой, кәдімгідей қазақ жерінде деген қаншама білімді азаматтар сол жолы болмай
сол анжеге мінжеге тағайындамағаннан кейін барлық мүмкіндік болса шетелге қашып жатыр. Өз қазағы өз шетелден пана іздеп. Осыдан мен 2005 жыл келген кезде қазақтар өзбектердің, қырғыздардың үстінен күлетін еді. Әр қазақтың үйінде 5-6 өзбектен, 5-6 қырғыздан бар жұмыс істеп жүр деп. Бүгінгі таңда күліп еді гастарбайтер деп. Бүгінгі таңда күлмеді, осыңа келер басыңа деп айтқандай қазақ тентіреп кетті. Мына жағы Оңтүстік Корея, мына жағы Америка, Канада, Ұлыбританияға барып құлпынай теріп кетті бүгінгі таңда. Ол өтірік емес. Күнде көріп, естіп отырмыз әлеуметтік желіден. Сондықтан айналайындар-ау, осындай түйткілді мәселелерді парламент мәжілісінің депутаттары көтеру керек деп ойлаймын. Енді оның өзі атауын өзгертіп бастады. Биылдан бастап міне 1 шілдеде бұлардың барлық парламент депутаттарының жұмысы аяқталады. 2 ай, 1 ай енді шілде айында демалса, тамыз айында сайлау болады. Демалыс кезінде 1 қыркүйектен бастап парламенттің атауы құрылтай депутаттар болады. Құрылтай болады. О заманда бұл заман құрылтай деп те айтамыз ау, Құдай-ау, күлкім келеді. Ол моңғолдың сөзі. Құрылтай деген жиын ақылдасу деген мағынаны білдіреді екен қазақшаға аударсақ. Сондықтан жалпы құрылтай деп қазақ ел басына күн туғанда қазақ халықтың мұңын мұңдап шырылдап басына күн туған кезде 300-дің басы қосылып құрылтай жариялаған. Бүгінгі таңда енді құрылтай депутаттары болады. Жарайды, лайк басыңыздар, пікір жазыңыздар, жауап беруге тырысайын. Өйткені осы парламент қабырғасына депутаттар кәдімгідей бапталған айғыр іспеттес, нағыз елінің қамын ойлайтын, халқым деп шырылдайтын ішінде барлығы білімнен емес мінезден деді. Мінезі кәдімгідей ақбозаттай арылдап, қасқырдай қарылдап, мықты елінің мұңын мұңдап жоғын жоқтаса, сондайлардан парламент қабырғасында отырса, олардан бірдеңе шығады. Ал жалпы бармақ басты, көзді қысты, әйтеуір бармысың, аты бар, іс жүзінде ештеңе жоқ. Ондай депутаттың барынан жоқ жақсы. Лайк басыңыз, пікір жазыңыз. Сау, саламат болыңыз.